Kazakistan Müslümanları Dini Başkarmasının Hikmet Stüdyası sunat. Bismillahirrahmanirrahim. Ey mümündür, arak, kumar, buttar jene balaşatın oktar las, şaytanın isterinin, ahirette ağır azaptan kutluğu için odan saktanındır. Негизинен шайтан аракта, кумарда араларыңа düşpandık әре кек салып, Алланы еске алудан және намаздан тосуды қалайды. Ал сонда да тыйылмайсыңдар ма? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Құрметті мұсылман бауырлар, бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз жалпы адамзат баласына зиян келтіретін, өмірінде ешбір пайда әкелмейтін арақ жайлы болмақ. Арақтың шариғаттағы үкімі жайлы болмақ. Және оның адам баласына қаншалықты зиян келтіретіндігі. Және де ол араққа қандай себептермен түсіп кететіндігі жайлы Алла қаласа айтатын боламыз. Ең әуелі арақты шариғатымызда харам деп үкім берген. Оған исламның қайнар көзі болып саналған Құран кәрім мен пайғамбарымыздың хадистерінде ашық та, айқын да аяттар, хадистер бар. Алла тағала Құран кәрімде бұл ішімдік туралы бізге оның зиянды екендігін, оның шайтанның амалынан екендігін, оның жалпы харам екендігіне үкім берген аяттарда былай дейді. Ең әуелі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ескертіп, "Ясалунака анил хамр вал майсир" деп келетін аятта, "Сенен адамдар келіп, арақтың және де құмар ойынның адам баласына қаншалықты зияны немесе пайдасы барын сұрайды" дейді. Сол кезде оларға айт, "Ол екеуінде пайдада зиянда бар. Бірақ пайдасынан көрі зияны өте көбірек" деп айтты деген екен. Яғни, ең бірінші арақтан тыйылуға үкім берілген аят осы болып саналады. Сол кезде көптеген сахабалар, пайғамбарымыздың жанында болған адамдар осы аятты ести салысымен, кейбірін бұл аятта пайдасы бар деп естігеннен кейін оны жалғастырып іше берсе, ал енді бірі, "Жоқ, бұда пайдасынан көрі зияны тағы да көбірек" деп ескертіп тұр Алла тағала деп осы арақтан тыйыла бастаған. Екінші тағы бір аят келіп түседі сол кезде. Ол мынандай бір оқиғаға себеп болады. Абдурахман ибн Ауф деген сахаба осы ішімдікті ішкеннен кейін намазда тұрып Кафирун сүресін оқиды. "Құл я айюхал кафирун" айт Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям кафирлерге, "Ла а'буду ма та'буду" сендердің құлшылық ибадат еткендеріңе мен құлшылық етпеймін деп. Сол аяттарды оқыған кезде Абдурахман ибн Ауф "Ла а'буду ма" дегенде "мен құлшылық етпеймін" дегенді "құлшылық етемін" деп ауыстырып алады. Яғни кәпірлердің, мүшриктердің сыйынған путтарына табынамын деген мағына шығады. Содан кейін Алла тағала тағы да ескертіп, "Я айюхаллазина аману لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون" دي. Эй иман келтіргендер, намазға жақындамаңдар, не айтқандарыңды ажыратып алмайынша дейді. Яғни осы аят түскен кезде көптеген сахабалар осы аяттың астарынан ұғып, Алла тағала бізге тағы тыйып жатыр, бұл ішімдікті ішуге болмайды екен деп тастап кетсе, енді бірі, "Жоқ, намазға ғана жақындаған кезде ішпесе болады екен" деген үкім шығарып, сонымен жалғастыра берген еді. Одан кейін барып, үшіншісінде анық та ашық, айқын дәлелмен келтірілген аят түсіп. Яғни онда, "Я айюхаллазина аману иннамал хамр вал майсир вал ансаб вал азлам риджс мин амали шайтан фаджтанибуху лаалакум туфлихун" садақаллаху алазим. Ва иман келтіргендер, шын мәнінде арақ және құмар ойын ойнау, бұтқа табыну, бал ашу, бұның барлығы да шайтанның амалдарынан.
şeytanın isterinden kim degin budan alıstasa kutladı deydi. Yani bu yerde arakta anıqta ayqın Allah Tağala şeytanın isinden ekendigin bizge jetkizip otur. Osı şeytanın amalından bolğandan keyin sahabalardın barlığı da bu yerde tübegeyli bizge haram retinde hüküm berip turğandığın bilip süйтип арақтан түбегейлі тыйылған. Сол дәуірде пайғамбарымыздың кезінде де осы арақ суда ішіліп жататын еді. Мінекей осы аятта шайтанның амалдарынан дегеннен кейін сахабалар үйлеріндегі барлық арақтарды төккенде 3 күндей Мәдинаның іші су болып ағып жатқандығы бізге тарихтан жеткізілген. Бұл жерден көретініміз ішімдіктің қандай түрі болмасын біздерге зиян келтіретін деген Алла Тағала ескерте келе оның шайтанның амалдарынан екендігін айқын түрде айта келе біздерге оның үкімін харам деп бекіткен. Сондықтан шариғатымызда ғұламалар арақтың үкімін түбегейлі түрде харам деп бір ауыздан айтқан. Енді бұл арақтың жалпы харам болуының негізгі дәлелдерін айттық. Енді бұның қаншалықты адам баласына зиян тиетіндігіне тоқталуды жөн көріп отырмыз. Ең әуелі осы аятқа үңілетін болсақ, бұл шайтаннан амалынан деді. Яғни, шайтан Алла Тағаланың қаһарына ұшыраған, Алланың мейірімінен алыстатылған. Оның қызметі тек қана адам баласын алдау, арбау, тура жолдан аяғын тайдырып, бұрыш жолға түсіріп, оның ағзасына зиян келтіреді, өз басына зиян келтіреді, отбасына зиян келтіреді, қоғамға зиян келтіретін нәрселерді насихаттау, сол жолға түсіру. Міне сондықтан бұл шайтанның амалынан десе, оның астарында адам баласына зиян келетін нәрсе болғандықтан Алла Тағала бізге алыстау керек екендігін одан көрсетіп отыр. Алла Тағала әу баста бізді пәк қылып анамыздан сәби ғып өмірге келді. Барлық ағза мүшемізбен біз өмірге келгеннен кейін соны пәк қалпында, саф қалпында, тап-таза қалпында Алланың алдына аманат ретінде сақтап апаруымыз басты міндеттеріміз, парызымыз болса. Ал ішімдік ішкен адам, маскүнемдікке салынған адам Алла Тағала аманат қып берген ағзасына зиян келтіреді. Ағзасына зиян келтіріп кәне қоймай, ол отбасына зиян келтіреді. Өмірге келетін ұрпақтарға зиян келтіреді. Және де өзінің әке-шешесіне, туған-туыстарына, жора жолдастарына, көрші қолаңына, барлығына зиян келтіріп, адам деген аттан шығып, қадір-қасиеті кетіп, хайуандық дәрежеге жетеді. Және де бұл хайуанның да тіпті бетер болып төмен түсіп кететін жайтта болады. Жалпы Алла Тағала Құран Кәрімде адам баласын жаратылыстың ішінде ең ерекше қылып жаратқандығын ескертеді. Лақад халақнал инсана фи ахсани тақвим. Адам баласын сондай көркем түрде жараттық. Егер сол көркемдігіне, адамдық қасиетіне лайықты болмаса, ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ төмендердің төменіне сүреміз дейді. Ал ол төмендерден кім шығады? إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Яғни бір Аллаға иман келтіргендер. Және де Алла Тағаланың айтқан үкімдеріне амал жасағандар шығады. Ал енді кім дегім, адами қасиетке сай, ақыл парасатымен өмірге келіп, соған сай өмір сүрмей, Алланың үкіміне қарсы шығып, харам қылған осы ішімдігін ішетін болса, ол жаңа төмендерден төмен, адамдық қасиеттен шығып, хайуаннан да бетер болып кететіндігін көрсетіп отыр. Ал сол хайуаннан да бетер болып кететін кезде, шығатын бірақ жол, иллаллезин әмен, тек Алланың барлығына, бірлігіне иман келтірген, оған сенген кезде ғана, ол осы тарықтан шығады. Және сеніп кәне қоймай, иланып кәне қоймай, ол сол айтылғандарға амал жасап, нәпсісін осындай жаман қылықтан, жаман әрекеттен тыйған кездегіне, ол
адами қасиетке қайта оралады. Міне сондықтан біздер адамға осындай ұшаң теңіз, қаншама зардабы бар, зияны бар осындай ішімдікті Алла Тағала харам қып отырса, біз онда соны жан-жақты ойлап, одан алыс болуымыз керек. Біз өзіміздің жеке басымызға берген аманатқа, яғни ағза мүшемізді аманатқа берсе, соған қиянат жасамауға тырысамыз. Және де өмірге келетін ұрпақтарымыздың сол ішімдіктен кемтар болып келіп жатады. Сөйлей алмайды, жүре алмай қалатын деңгейге жетіп жатады. Осының барлығына себеп болатын сол ішімдік. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде барлық жаманшылықтың кілті ол арақ деп тектен-тегін айтпаса керек. Егер де кімдегім сау ақылымен арақ ішетін болса, ол не істеп, не қойғанын білмей қалады. Тіпті өзінің әке-шешесін өмірге әкелген қол жұмсап, оларды өлтіруге дейін барып жатады. Кейбір жайттар болып жатады өмірде. Өзін туған қарындасына, туған әпкелеріне едейін қол жұмсап, зинаға дейін жол ашылып жатады. Мінекей осының барлығы неден туындайды десек, қорытындысы осы ішімдіктен келетіндігі сөзсіз. Және де қаншама жастарымыздың бүгінгі таңда аборт жасатып, қаншама жастарымыздың зинаға барып жататындығы негізгі себеп осы ішімдік болып саналады. Сондықтан ислам дінінде бір нәрсенің үкімін харам десе, Құран-кәрімде Алла Тағала оның харамдығын айқында ашық бізге ескертіп жатса, оның астарында демек адамның өзіне жалпы қоғамға зияны бар екендігін көріп білеміз. Сондықтан біздер осы ішімдіктен алыс болуымыз керек. Ол ішімдіктен сақтануымыз керек. Ал енді осы ішімдікке баратын жолдарын себептеріне қысқаша тоқталып өтейік. Ең әуелгі себеп ол иманның жоқтығы. Яғни Алла Тағаладан қорықпауы, Алла Тағалаға деген сенімінің азаюы немесе жоқтығынан туындайтын нәрсе. Қазақта бір ауыз сөзбен Құдайдан қорықпағаннан қорық деп айтқан еді. Яғни кімдегім Құдайдан қорықпайтын болса, Аллаға иман келтірмейтін болса, ол қанша Құран-кәрімде ескертпелер келіп тұрса да, пайғамбарымыздың хадистерінде қаншама жерде біздерге насихатталып айтылған болса да, оларға құлақ аспай, оларға бойын сұнбай, оларға амал жасамай кететіні анық. Сондықтан ең бірінші араққа салынудың басты себебі имансыздық болып саналады. Ал енді өмірдегі кейбір қиыншылықтар адамның кедейлікте өмір сүруі, немесе жаңағы дүниесінің жоқтығы, немесе өмірден әкешесінің өтіп кетуі, ағаларының өмірден өтіп кетуі, бала шағасының өмірден өтіп кетуі, сол сияқты болмашы бір сынақтар басына түскен кезде, осылардан арылу үшін мен осы ішімдікті ішсем ғана одан ада болам, содан ғана мен өзімді аман алып қалам деп кейбіреулер салынып кетіп жататын жайттар бар. Бұның барлығы айналып келгенде жаңағы айтқанымыздай Алла Тағалаға деген имансыздықтан туындайтын нәрсе. Кімдегім Аллаға иман келтіретін болса, ол өмірден қанша туған туысы өтсе де, бұл дүние қамшының сабындай ақ, бұл дүниеден кімдер өтпеді? Пайғамбарлар да өтті, патшалар да өтті, не бір адамдар өмірден келіп кетті, барлығымыз бұл дүниеде қонақпыз, уақытша келеміз, кетеміз деп, барлық басқа келетін тағдырдың тауқыметіне, яғни кішкентай қиыншылықтарға сынақ ретінде, емтихан ретінде қарап, оған сабырлық қылады, шыдамдылық қылады. Айналып келген кезде біз бір Аллаға сеніп, иман келтіретін болсақ, яғни оның айтқан үкімдеріне амал жасайтын болсақ, біз екі дүниеде де өмірімізді мәнді де сәнді бақытты ете аламыз деп ойлаймын. Бұл ішімдіктен ішіп мұратына, мақсатына жеткен ешкім жоқ. Бұл дүниенің бақытына, ол дүниенің бақытына кенелетін ешкім жоқ. Сондықтан бұдан сақтанғанымыз дұрыс. Бұл қоғамымызға ешбір жақсылық әкелмейді. Отбасымызға да, жеке тұлғаға да жақсылық әкелмейді. Сондықтан сол ішімдіктен алыс болуымыз керек. Аллаһумма салли аля Мухаммад ва али Мухаммад. Я муъминин, саллу аля.